Бүгін қабылдаса да жағдайы күн сайын нашарлапты. Өкпесінің 90% қабыған ол жансақтау бөлімінен бірақ шыққан. Қазір беті бері қарады. Ажалдан арашалап қалған медицина мамандарына алғысы шексіз. Ақ халаттыларға үлкен рахметімді айтамын. Халқым, халқым сақ жүріңдер. Ойыншық емес екен. Енді реанимацияда 9 күн жатқанымда реанимацияға үлкен рахметімді айтамын. Роза Аниет қызы да өкпесінің басым бөлігі қабынып, 7 күн жансақтау бөлімінде жатқан. Қазір өздігінен демалады. Ауырмайтын жол іздейік. Ауырғанда жата беруге болмайды екен. Өзің-өзіңе мықты болсаң, осы ауруды жеңіп шығады екенсіз. Дәрігерлер қазір екі науқасында жағдайы жақсы. Жүйелі ем-домын қабылдап жатыр дейді. Бүгінгі қатолмесінің жасағанда уже 50%-ден азайған. Өзінің демалып жатыр. Екінші жанды жақын апайымызда ол апайды бірге сол реанимация бөліміне түскен. Бұл кісіде 80-90 аралық қауіп деңгейінде. Алматы облыстық клиникалық ауруханасында COVID-19 жұқтырғандарды емдеуге басымдық берілген. Науқастарға арналған орын саны артып келеді екен. Біздің көп бөлімшелерде перинаталдық ем-дом төсектерін ауыстырдық. Басында 50 төсек болды, 100-150, қазіргі уақытта 290 төсекке жеткізді. Емдеп шыққан науқастың саны 500-ден асты. Дәрігерлер ем тігіп, дене қызуыңыз көтеріліп түспей қойса, жедел жәрдем шақыруға немесе жақын маңдағы емханаға баруға кеңес береді. Дерттің алғашқы белгілері байқалғанда қолға алса, тез жазылып кетуге болатынын айтады. Қуан Мұратын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан. Иә, ауырсаңыз. Құрметті жолдастар, мінекей бүгін 8-ші күн больницада жатырмын. Бірінші күн состоянием айта алмаймын, өте ауыр болды деп санаймын. 39 температурамен. Мінекей бір Алланың құдіретімен. Екінші осы докторлардың, осы медперсоналдардың шапқылап осы халыққа қызмет істеп жатқан. Особенно Мария Серикнаға рахмет айтамын. Осылай аяғымыз тік тұрып, міне бүгінгі осындай қал жағдайға жетіп жатырмын, әйбет болып отырмын. Ойлайым, жазылып, жақсы болып жатырмын деп. Алла бұйыртса, бір-екі күнде контрольный снимок жасалынады деді. Сонымен тап-таза деп шығады деп ойлаймын, бәрі әдемі болып. Ешкім ауырмасын, халқымыз бізден осы кетсін. Қазақстаннан кетсін, әлемден кетсін, бүкіл жерден кетсін. Ешкімге ауыртпашылығын көрсетпесін. Осыны жеңіп шығуға бәрімізге күш-қуат берсін Алла тағалам. Рахмет бәрлеріңіздің тілектеріңіз, көпшіліктің соның арқасы осындай жақсы жағдайға жетіп жатқан жайымыз бар. Бір 3-4 күн бұрын ес түсті, ме түсті, есіме келтірді. Көп салалық Алматы. Тәріне рахметін айтамын, көп өте мәдениетті, жоғары білімді, арғашылы елдері дұрыс. Жақсы емделдік, рахмет. Не айтам, Майра Савельевна? Оғыстыға өте көрін-көрін рахмет. Коллективтер өте мәдениетті жоғары дәрежелдікін. Айтамайын.
Большое спасибо. Потому что я поступила 25-го в очень тяжелом состоянии. Они, спасибо, меня выцарапали. Я сегодня выписываюсь и более-менее могу дышать. Рахмет, коп Рахмет.